Тектер. Так, бүгін бізге Байғожа Айнұр, өзіміздің бұрыннан қатысып атқан оқушымыз, өздерің білесіндер, спорт шебері, бірнеше дүркін Қазақстан чемпионы, және мирға барып келген. Сол бүгін сендерге мастер-класс дейді ғой, сонда көрсетуге келді. Бастайық онда, ағай. Се, онда жүгіруден бастайық. Түзел, Тектер. Рей! Оңға бұрыл. Айнұр Байғожа жүзуден әлем біріншілігінің жүлдегері, Сарқан ауданының тумасы. Оқу мен жарыс арасында уақыт тауып, жастарға шеберлік сабағын өткізіп тұрады. Туған жеріне келіп, тәжірибе бөлісіп, өрендердің шеберлігін шыңдауға атсалысып келеді. Сырттан қолды іштен орамаймыз, білемін, ескерту аламыз, е? Сол үшін сырттан аламыз. Білесіңдерге, аяқ гард бұзылып кетеді, е? Осы бұзылған жағдайда келесі он аяғымен қарсыластың аяғын ораймыз. Көріндер ме? Қарсыластың аяғын орадым. Енді келесі қай аяғын орадым, сол жаққа қарай мен басымды ем. Келді. И үстіне отырдым. Менде қанша бал бар? 2 және 4 бал бар, е? Енді қарандар. Қолы бір қолмен жаны орап алдым, е? Оралып тұр. Келесі қолын байлайым, үйткені келесі қолын босатамайды ол. Аяқпен алдым, қолға ауырту тәсілі. Ричак дейді, арым бар. Түсінікті ме? Мұнда әрбір әдіс мұқият қайталанады. Шәкірттер ол әдісті толық меңгергенге дейін пысықтайды екен. Қысқасы, мұнда қателікпен жұмыс істеуге үлкен көңіл бөлінеді. Сен әсі дұрыс істеген жоқсың. Керісінше сен лайық емес, керісінше аудару керексің де. Қайтадан. Аяқ қолын ора. Захват. Вот, ішке сал. Аха, жақсы. Тоқта, қара, мына аяғын ішке ора. Вот, енді сен мына жаққа істеу керексің. Мына аяққа басыңды бұр, я. Вот, бұр. Бұр, бұр. Енді тарт енді. Жо, дұрыс емес. Қара. Гард алдым. Захват ұстадым сен, көрдің бе? Аяғымды кіргіздім, орап алдым. Қарсасым тұр. Тұрды. Міне, ішке. Аяғын кірді. Аяғын шығарасың былай қарай. Көрдің ғой? Мына захватты жібермейсің. Енді осы жаққа қарай, міне осы жаққа. Мен домалайсың. Міне. Кішкентай Сарқаннан шыққан бұрынды спортшы қазір джиу-джитсудан әлемдік рейтингте 5-ші орында тұр. Ал спортты бастағанда біраз жарыста оның жолы болған жоқ дейді бапкері Жандос Қабдулин. Бір жарысқа барды, ең бір жарысқа барды, бір жылдан кейін барды. Ұтылды. Одан кейін барып қайтадан жарысқа барды. Сөйтіп бір-екі рет ұтылып, өз-өзінен күш жинап міне қазір жетіп жатқан нәтижесі осы енді. Спорт шеберінің атағын алып отыр. Ол енді Айнұрдың ол өзі еңбегі ғой былай айтқанда. Біз просто көрсетісіміз. Ал ары қарай алып кететін ол оқып баланың өзі ғой. Қыздармен тату, жарыстарға барған кезде де бір-біріне көмектесіп, жарыстар көшбасшы, иә, бір-біріне көмектесіп, қыздарға поддержкасын беріп, ұлдарға да жан жаққа барған кезде кішкентай балаларға да жақсы қарайды. Осы алғаш қызалым менің. 5 жыл бұрын аяғымды осы залға басқан болатын ең алғаш. Ол кезде 14 жаста болатынмын. Ол кезде менің жаттықтырушым Бабашева Зәуре Естай қызы болатын. Осы кісі бастамам, фундаментім деп айтсам да болады. Бастамам осы кісі. Мына жасап жатқан приемдарым, мысалы, стойкадан сол кісіден қатты үйренген болатынмын. Сол кісі үйретіп кеткен әлі күнге дейін бар. Міне фундаментім осы Зәуре апайдан құрылған. Одан кейін Жандос ағайым тренерім болып, әлі күнге дейін тренерім. Міне залда көптеген оқушыларым бар, оқушылар бар, өзіміз бірге тренировка жасаймыз. Айнұр бір емес, қос спорт, джиу-джитсу мен грэплингтен спорт шебері. Талай жарыста облыс, ел намысын абыроймен қорғап жүрген жүректі қыз. Жерлесіміз үшін әсіресе былтырғы жыл өте жемісті болыпты. Айнұр джиу-джитсудан Өскемен қаласында әйелдер арасында өткен ел біріншілігінде қарсылас шақ келтірмей топ жарды. Ол кезде оның жасы небәрі 17-де болатын. Қарсыластары өзінен әлдеқайда үлкен болғанына қарамастан шеберлігін паш етіп, грэплингтен де жоғары нәтиже көрсетті. Кимоносыз деп грэплинг деген, кимоносыз күресті, сол жарыстан әйелдер арасында тоже жас жетпейді енді сонда күресті. Екінші орын алды. Сонымен әйелдер арасында Қазақстанның 1-2 алғандар мастер спорт атағын алады. Сөйтіп ол биыл 2019-да бұл қызға жемісті болып келді. Бір емес, 2 мастер спорт атағын алды. Айнұр әмбебап спортшы. Шығыс жекпе-жектерінің бірнеше түрін еркін меңгерген. Солардан өтетін сайыстарда өзін жақсы сезінеді. Бапкері мұның сырын
жүйрүүсүдүн ерекшеликтерин байланыштырат. Айта кетейик, спорттун бул түрүндө бирнеше жекпе-жек өнөрүнүн элементтери үйлөсүм тапкан. Кажыме. Жүйрүүсү бул спортта жана айтып берип отуруп го. Бүткүл бар. Аяк кол менен тебүү, согуу бар. Еркин күрөш, дзюдо, самбо, тайквондо дейт. Та бірнеше спорттың түрлері осы, осы бүткіл спорт түрі осы джиу-джитсуға қосылған. Бірақ спортта бар. Екі бал. Тайдаун деп айтады, бұны екі бал жүреді. Ең мықты мен файтинг түрінен мықтымын. Мына көрсетіп жатқан ол неваза түрі. Ол жағынан да есе бермеймін. Бірақ мен өзіме жүрегіме жақын файтинг түрі. Ол файтинг түріміз, ол стойкадан ұру бар, тебу бар, және стойкадан приемдар жасау арқылы. Күрес емес, төбелестесі? Иә, төбелеске жақын. Қолымызға накладка киеміз, сонымен төбелесеміз. Әдіс тәсілдерді пысықтағаннан кейін жандос өрендерді күш сынастырады. Кәдімгі жарыс кезіндегідей жекпе-жектер өтеді екен. Бұл жастардың сайыс атмосферасына бой үйретуіне көмектеседі. Ако. Сиро. Ре. Қоластырамыз. Хажиме. Аха. Алло, пай жоқ. Вот, мынаған бек маунт дейді. Бек маунтқа 4 балл береді, е? Артын екі аяғын ашып, артынан ұстаған жағдайды 4 балл береді. Бек маунт дейді. Дей, қылқындырып әтсіз жүріп атыр. Удышайшы. Мапе. Таза женіске байғарым Ақжан женіске жетті. Сол жылдың жазында 4-ші жастар ойыны болады, 4 жылда бір рет Атырау қаласында. Сол жерде мен 2 салмаққа шыққан болатын, 70 келі салмақпен және 63 келі салмақта. Екеуінен де чемпион атандым. Одан кейін 2018 жылы Щучинск қаласында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Сол чемпионатта мен 2 және салмақ дәрежесінде шығып, екеуінен де бірінші орын алдым. Одан кейін маған Абу-Дабида өтетін әлем чемпионатына жолдама берілді. Бағым жанып, әлем чемпионатына бардым. Бірақ әлем чемпионатында мен 10-нан аса күрес схваткасын өткіздім. Үшеуінде де үш дәрежеде шықтым. Невазадан үшінші орынға таласып, араб қызынан есемді беріп қойдым 2 балға. Файтингтан Грецияға ұтылып қалдым 3-ші орын. Сархан қаласындағы бұл зал жүйрісуге арнайы берілген. Бұл ең алдымен мұндағы Айнұр секілді өрендердің жоғары нәтижесімен байланысты. Әлем чемпионатының жүлдегерлері шыққан залға қызығушылық жоғары дейді мамандар. Дәуре Бабаш есімді бапкер ауданға аталмыш спортты алып келіп, оның ісін жандостай шәкірттер жалғағалы бері бала саны да жыл сайын тек артып келеді екен. Өзіңіз көріп тұрсыздар, бала деген көп. 150-ден астам бала бар. Мынау 3-ші группа. Таңертең тағы бір группа бар. Оны түстен кейін жаңа сіздердің алдарыңызда бір группа өтіп кеткен, осы группаны алдым ба. Бала көп, Айнұр енді таңертең бірге кеп кетеді, таңертең 9-да кеп, кішкентай балалар бар, 5 жастан 6-11 жасқа дейін кішкентай бар. Одан кейін тағы түстен кейін балалар бар тоже, кішкентай бар. Бала көп, жүжитсуға енді аманшылық болса, олимпиадаға кіреді деп отыр дейді ғой. Сол кіріп ататын болса уже жақсы нәтижеге жетсеміз енді, соған жұмыс істей береміз. Ауданымызда, спорт мектебімізде жүжитсу спорты жақсы дамыған. Осы міне жаттықтырушымыз Қабдуллин жандос, бүгінгі мына шеберлік сабағын өткізіп отырған Айнұр Байғожа. Айнұрдың өзі де Қазақстан чемпионатын 4 дүркін жеңімпазы, спорт шебері. Соның арқасында да осы джиу-джитсуға жақсы жағдай жасап, мында жеке залда дайындық жүргізіп жатыр. Енді джиу-джитсу туралы айтсақ, біздің ауданымызда 2011 жылы осы спорттың түрі ашылды. Ол кезде Бабашева Зәуре деген тренер болған. Мына жандос сол кісінің оқушысы.
қазір енді осы уақытқа дейін осы оқушыларымыз 2017 жылдан бастап жақсы нәтиже көрсете бастады. Мұндағы залда Айнұр Байғожаның ізін басқан жастар аз емес. Әсіресе жасөспірім қыздардың нәтижесі көңіл қуантады. Олардың арасында облыс біріншілігі мен республикалық сайыстардың ғана емес, халықаралық додалардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері де бар. Осы залда да міне біраз балалар бар, әлем чемпионатының қола жүлдегерлері, күміс жүлдегерлері бар, және Азия чемпионатының жүлдегерлері бар. Біраз бала дайындалып отыр осы залда. Міне мына Абдырасыл Гүлғайша дейді. Бұл Азиядан 3-ші орын алып келген қыз. Нұртілеу Айым әлем чемпионаты 2018 жылы Біріккен Араб Әмірлігінде 3-ші орын алып келді. Қазір ана Бақал ауылында бар, одан кейін тағы бір-екі ауылдарда бар, Екашада бар, Алмалыда бар. Қазір былай айтқанда популярный болып келе жатыр ғой джиу-джитсу деген қазір. Бүткіл Алматы, халықаралық қай жерге барсаңыз да джиу-джитсу любой жерде бар да. Иә, бала көп. Қазір бәрі осы спортқа қарай кішкене жақындап келді, ауысып келе жатыр. Өйткені оңай ғой. Отып келе жатып, ұтылып қаласың. Как шахмат сияқты ғой, шахматта да отып келе жатып, ұтылып қаласың ғой, сол сияқты да бұл. 1 2 3 кетті. Айнұр жарыстан оқудан келген сайын әкесі Серікбай мен анасы Айжан туған туыстың басын қосып батасын алады. Ең жақын жан күйерінде осы арадан табасыз. Мұндай қуанышқа тіпті сонау шығыс Қазақстан аймағынан нағашы атасы Оралбек атасына дейін келіп қайтады. Алайда басында оның бұл спортпен айналысқанына біраз қарсы болған. Қызының мұндай әуестігін құптамаған әсіресе анасы. Мен бұл баланы жалпы білмедім осындай күреске қатысып жүргенін. Қосымша сауықтарға кетіп жүрген шығар деп. Бір күні сол медалімен келді. Онда да мән берген жоқ, мұрас айтайын оны. Одан бір күні көзі көріп келгенде сұрадым, мынау не? Мама, сен білмейсің ба, мен осылай күреске қатысып жүрмін деп. Күресінес енді деп ұрысқаны мұрас енді. Аяғын шығарып алған күндерде болды. Онда әкесіне бұдында ұрыссыз қоямын, сенсің осы қыз баланы. Осындай неге жіберген қызықсың ғой деп енді. Ата-анам айтуға қорықтым. Жасқанған болатынмын. Енді шынмен де білдім қарсы болатынын ата-анамның. Одан кейін бір ай бойы айтқан жоқ болатынмын. Жарыстағы медальмен келген болатын. Сол кезде енді ата-анам мамам қарсы болды. Қолымда, аяғымда шыққан уақыттар болды. Сол кезде мамам жылайтын, неге бардың осы спортқа деп. Енді осының барлығы осы төзімділіктің арқасы ғой. Ата-анам, иә, ата-анамның арқасы, төзімділіктің арқасы. Қол шыққан, аяқ шыққан ештеңе емес, сол жазылады. Бірақ жетістікке жету керек, ата-ананың үмітін ақтау керек. Айнұрдың қайсарлығы кішкентайынан білінсе керек. Ұлдармен күресіп ойнап, тіпті жеңіп кете береді екен. Бұрынғы спортшының мұндай қасиеті оның тегімен байланысты дейді үлкендер. Жаңағы айтып жатырмыз ғой, нағашысының өзі Қабанбай батырдың ұрпағы қарагерей. Соны әгі қазақта мақал бар ғой, нағашысына тартады, нағашысынан деп. Нағашысы жаңағы оңай болмай жатыр. Біздің Қозыбай атамыз да оңай емес. Күресіп осы біздің әулеттің атын шығарып, талай жерге барды, талай жаңа медальдарын айтып отыр, жаңа нағаш атасы да мақтанып отыр. Өз немерелерінің жаңағы Айнұрдың 21 медалі бар екен, өзінің толғанайының 9 медалі бар екен, балаларының да бәрінің батырлығын бәрін айтып отыр. Айнұр қызымыздың кіндік шешесімін, мамасы босануға әлгі балалар үйіне, ой, не деуші едік, роддомда, перзентханаға барарда осы есіктің алдынан өзіміз шығарып сап, ұл бала туады деп күткенбіз. Ол болады деп. Ол сияқты болды Айнұрымыз. Спорт жағына өзі сондай қалай енді. Мықты бала, иә. Сондай бейімді, иә. Ерекше бала, атқа мініп, бала күнінен папасымен бірге атқа мініп осы көшеде ұл балалармен ойнап, бір қыз бала несі болмады. В общем, ол сияқты бала болатын өзі. Сондай ақ көңіл, ешқандай несі жоқ. Енді әкешесіне осы міне жеңіс әкеп жатыр ғой спорттан. Осындай жеңістері көп болсын. Қазақстан Республикамыздың мына көк байрақ туын басқа да мемлекеттерде желбіретсін. Спорттың алды болсын.
мамам айтып отырады, осы сеған аяғым ауыр кез болғанда барлық айтатын дейді, ол бала болатын деп. Бірақ мамам атымды да қойып-қойыпты, Нұрбол болады деп. Атымды да қойып-қойыпты. Сосын больницаға барғанда қыз туылғанда мамам өзі таң қалыпты. Күтпеген, иә. Бірақ енді артымыздан ерген ұлымыз бар. Қуаныштымыз соғанда. Туған туыс ата-анасы ғана емес, көршілеріне дейін Айнұрдың тілеуін тілейді. Жарыстарын тамашалап, жан күйерлік етеді. Барлығы да бұрынды спортшының дарынына, еңбекқорлығына тәнті. Тек болашақта жас спортшыға қолдау жағы жақсы болса екен дейді. Өйткені қолдың қысқалығынан Айнұр біраз жарысқа бара алмай қалыпты. За ее успехи мы очень рады. Біз қатты қуаныштымыз, жанкүйерлік етеміз. Ақша таппағасын Айнұр көптеген жарысқа қатыса алған жоқ. Енді оның ата-анасының алыстағы жарысқа жіберуге қаражаты да мүмкіндігі де бола бермейді. Алдағы уақытта спорт жанашырлары табылып қолдап жіберсе, оқуының қалған 2 жылын мемлекет негізінде тегін болса, ата-анасына үлкен көмек болар еді. Үлкен-үлкен жарыстарды, мысалы, осы медальдарды, мысалы, барлығы осы ата-анамның арқасында туған туыстар, мысалы, қаржылай көмектесіп, мені жарысқа жібереді. Мына медальдардың жартысы осы қаржылай өзім жинап берген ақшаға барып, үміттерін ақтағанмын. Жарыста жүлдесіз қайтқанда ұят болады. Сенімдерін ақтауға мен міндеттімін ондай кезде. Қола алсам да осы кісілердің үмітін ақтауға міндеттімін. Сол үшін мен намысқа тырысамын осы кісілердің үміттерін ақтауға. Әлемдегі үздік бестікке кіретін қайсар қыз Сарқан қаласындағы Ақансары атындағы осы мектепте оқыды. Айнұр мұнда да сыныбының алды болыпты. Бізде осы жерде дәріс алған, осы мектептен оқып бітірген, үлгілі оқушымыз болған. Айнұр Байғожа Айнұр туралы біз балаларға үлгі ретінде үнемі кездесулер өткізіп тұрамыз. Осы Айнұрды мақтан етіп, мақтан тұтып отырамыз. Айнұрдың әрбір жасаған жетістіктері оның еңбегінің арқасы, еңбегі қаншама тер төгіліп жатыр. Осындай мақсат қоя білген айқын ісі бар. Өзінің ерік жігері бар, осындай біздің қызымызды біз үнемі мақтан тұтамыз. Мен осы Ақансары мектебінде 11 жыл оқып, түлегі болып ұштым. Қысқа демалыс жазғы, демалыстардың барлығында мектебіме келіп, ұстаздарыммен бірге амандасып, мектеп директорына амандасып, өзімнің алғысымды білдіргенді ұнатамын. Өзімнің сынып жетекшім, мұғалімдерге алғысым шексіз. Себебі мектеп басынан осындай білім беріп, мектеп тұғырынан шырған сол кісілер. Мен туралы көптеген ашық сабақтар өткізеді. Және де келешек ұрпақтың үлкен жетістікке жетуін мен де қалаймын. Мен сияқты спортшы болғандарында. Айнұр Байғожа мен бапкерінің биылғы жылға жоспары көп. Алдарына биік мақсат қойып отыр. Әлем біріншілігіндегі жетістіктерін қайталап, өзгенің мойнында кеткен алтынды қайтарып алсақ дейді. Енді 2020-ға Алла қаласы әлем чемпионы болуға енді жұмыс істеп отырық. Енді алда мақсатымыз енді бұйырса, көк туымыз көкке көтеріп, осы Алматы облысымызды жоғары көтерсек па деген ниетпен жүрміз енді. Үмітім үзілген жоқ, әлі де алар асуым алдыда деп ойлаймын. Әлі де алдыда әлем чемпионаттары келе жатыр, дайындалып жатырмыз барлығымыз. Құдай қаласа, олар да ұтады деген ойдамын мен. Айнұр алдымен ел біріншілігінде топ жарсам деп отыр. Осы мақсатына жетсе, халықаралық сайысқа да жол ашылар. Ал үлкен дода алдындағы дайындығын әдеттегідей туған жері Сарқанға келіп өткізеді.